бір жауып кетті. Су шайқасқа шақыра, бұрған қарсылды. Өзен атаулы құйылға тұтасқандай, жолымызға саңлауы жоқ тас қабырғадай болып тұрып алды. Жүректі бір ұйқысты. Құтқарудан үмітсіз қанша күн, қанша түн өтті. Күндердің бір күні кемеміз тоқтады. Құрғақ жер іздеген қарлығаш аспан қапыр етіп ұша жөнелді. Көк менің жалбарынғаныма жауап қылып ғажайып нұр төкті. Жерге де, суға да жанаспай осы нұрмен аспан аруы кемеге түсті. Мен бұл ғұмырымда мұндай періште сұлуды көрмеген. Жүрегім өмірімде мұндай жиі соқпайды. Батқақтап кеткендей. Күн қайтып оралды. Ай нұрланды. Алапат тылсым абыл хаят суына айналды. Жаңбыр жауып тұрсын. Рахман жаңбыры. Қадырдағай бірі экранда қасиетті жерлерімізді көріп отырмыз. Қасиетті Қожа Ахмет Яссауидан басталды. Түркістан қаласында орналасқан. Есімі болмақ үшін, оның ішінде біздің қазақ үшін Түркістан мекені кіші мекке жолын аталады. Осы уақытқа дейін талай жерлестеріміз тәуелді барып жатады. Осы бір қасиетті орындардың өзінің бір үлкен мән мағынасы бар жалпы адамзаттың тіршілігінде. Сонымен ардақты қайын қадырменді теле көрімендер, біз Астана аренадан өзіміздің теле эфиріміз одан әрі жалғастырамыз. 7-ші қысқасы ойындарының салтанатты ашылу рәсімі жалғасуда. Қазір алдарыңызда кезекті көрініс сумен байланысты. Қазір алдарайық, әр аңызға сай бұл топан су туралы аңызға байланысты бұл көрініс. Аспаннан кәдімгідей жаңбыр жауып тұр. Деп айтатыңыздар ма? Аспаннан кәдімгідей жаңбыр себелеп тұр. Бұл арнайы жасалған механизм. Дорогие друзья, в январе, в конце января в Астане дождь, конечно, не увидишь, но здесь, на церемонии открытия, мне кажется, случаются чудеса, происходят чудеса. Жалпы осы топан суға байланысты аңыз әр халықта кездеседі. Бірақ біздің қазақтық қорықтамасында дух пайғамбар келе жатып, топан судан келе жатып, жаратқанға жалбарды, дұғасын оқып өтті дейді. Хайуанаттар мен адамдарды аман алып қалуға бола ма деген үмітпен. Содан топан су басталғаннан кейін 7 ай, 7 күн, 7 сағат дегенде Нұх пайғамбарымыздың кемесі келіп бір жартасқа тіреледі. Сол жартас біздің ұлы мекеніміз Қазығұрттың жағасы екен. Как вы поняли, дорогие друзья, эта глава посвящается стихии воды, великом потопе. В каждом народе легенда о великом потопе трактуется по-своему. Всем известен Ноев ковчег. У нас у казахов Нух пайғамбар, то и Ной по-казахски. По трактованию, по нашему трактованию, по казахстанской интерпретации, да, именно ковчег
Пайгамбаром, да, они после 7 дней скитания по безднам океана, ну, всемирный поток, конечно, по воде, бескрайним, после 7 дней, 7 часов и 7 месяцев. Обращаясь к Творцу с молитвами о спасении беззащитных людей и животных, он приплывает к горе Хазуху. Эта гора в данный момент находится на территории Южно-Казахстанской области. И там, кстати, стоит ковчег. Небольшой ковчег, да, такой небольшой в виде корабля изображен. Ну, все вы помните легенду, что именно ласточки довели, привели благую весть, да, то, что земля рядом. Настолько красиво, настолько тонко это все преподнесено. Вестники. Собирает дух здесь. Да, собирает дух, что видите, вот это ласточки. Обещают дух Пайгамбара о том, что земля совсем рядом. Казахстане с образом ласточки связывают светлые предназначения. Батырдың жыры алынған. Сонда ғұмырында оғыз өз халқын апат пен жаудан бірнеше рет құтқарып қалады. Сол ерлігі үшін көктен сыйға аспан аруын алған дейді. Міне қазір байқасаңыздар экранда қарлыға шатты ару көктен түмен түсіп келеді. Да, дорогие друзья, за основу этого представления, этого эпизода взята легенда о Огузнаме. Как вы сами помните, батыр по имени Огуз очень многое сделал для своего народа, спас от нашествия, сделал все самое хорошее, доброе, и в награду за это небеса ему отправили, спустили красивую девушку. Да. И вот на основании этой легенды мы видим Огуз, этот эпизод. Это уйгуры. Пусть Ханага назвали ее Кангаш. Пусть будет этот Кангаш, я согласен. Почему бы и нет? Вот спустилась с небес красивая девушка по имени Карлгаш. Подарок Огуз Батыру за то, что он всегда думает о своем народе. И сейчас начинается танец любви. Прекрасный танец любви. Махабар Куя. Мне возле лека жаста кашвы пыльки любви. Иди у меня сам строго была. Жопа глаза. Возгоржишь пыль баян сурум. Бойынша бұл махаббат биін қазір тамашалап отырмыз. Қарлығаш деп атын қойдық қой. Қарлығаш есімді бойжеткенмен
Оғыз Батырдың арасындағы махаббат биінің қорытындысы ретінде бірнеше сәттерден кейін жаңа бір көрініс пайда болатын сияқты. Соны тамашалайық. Бәріміз білген махаббат биі. А вот, дорогие друзья, смотрим по легенде у прекрасной девушки, которая спустилась с небес в подарок нашему Оғыз Батыру. Поделись дети, солнце и луна, если вы помните эту легенду. И вот на ваших экранах солнце и луна. Это дети Оғыза, прекрасные красавицы. Оғыз бен Ару қызымыздың отбасында ай мен күн туыпты дейді. Жалпы аңызда ең бір мәрте ай мен күннің кездескен жері болса ғана, басқа ешбір аңыздарда болса. Да, по легенде, луна и солнце встретились всего один раз за всю историю, но я думаю, что уже второй раз. Сегодня, потому что сегодня здесь у нас на Стан-арена солнце встречается луной. В зимних азиатских играх еще одно чудо. Хотел бы был Аймен Кун Турасында Аныз, Ковланды Батар Жерында Айтлан. Вообще все восстановить вас. Махабад это луну, роман Курсын дыңыз ба, Мадина? Қандай керемет тамаша, шынында да. Осындай махабад сағанда сыйладық па дейді. Рахмет. Шын жүрекпен сыйлап отырмыз. Рахмет, тасқанаға дейіз. Махабад бие, әрине. Дүние махаббатсыз өмір бос, айуан болуын қос деп абай атаның жырлаған кезінде. Сол себепті жалпы өмірімізде, тұрмысымызда, қай салада болмасын, махаббат болған жерде бәрі ойдағыдай болу керек. Өнер болсын, спорт болсын. Барлық салада махаббат болу керек. Шын мәлінде махаббатсыз өмір бос. Махаббат бар жерде тіршілік бар. Өмір бар. Ән бар, өлең бар. Тамаша арена, Астана аренасы, және де осы 7-ші қысқы азия ойындарына арнайы көптеген спорт нысандары салынды. Құрметті ағайындар, 3-4 күн бұрын елбасы Қазақстан халқына өз жолдауын жолдаған болатын, баршамыз тыңдадым. Сол жолдауында елбасы осы спорт нысандары, ареналар азия ойындарынан кейін халықтың қолдануына қалсын деп сөйтіп басып айтты. Ол деген бүкіл бұқаралық спортты дамыту үшін үлкен үлесін қосады. Сөзсіз. Здесь уже не 6 тысяч человек участвуют в этом шоу, а 36 человек. Потому что зрители, они тоже принимают непосредственное участие в постановке. Как красиво. Как романтично, поэтично. Эфирично. Тем временем продолжается следующий эпизод, начинается, вернее, открытые небесные врата. Мы смотрим с небесных ворот, спускаются вниз.